Ассалаумағалейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Тәуелсіздік айтуға жеңіл болғанмен астары қалың ұғым. Біз 25 жыл ішінде қаншама жетістіктерге осы қастерлі ұғымның аясында қол жеткіздік. Қапы кеткен тұстарымыз қандай? Саясаткер үшін жүректен гөрі бастың рөлі басымырақ. Бонапарттың сөзі. Себебі саяси шешімдер алып ұшқан аптықпа сезіммен емес, сабаға түскен салқын сабырмен қабылданған. Қазіргі ахуалымыз қандай? Бұл сұрақтарды бүгін кеңінен талқылайтын боламыз. Сонымен таныс болыңыздар. Бүгінгі студиямыздың қонағы саяси ғылымдарының докторы, профессор, Қорқыт атындағы мемлекеттік университетінің Мұстафа Шоқай ғылыми зерттеу орталығының ғылыми жетекшісі Бәкір Әбжәлел Қошқарлы. Әбжәлел аға, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Аға, қазақ тарихында да, адамзат тарихында да үлкен алып мемлекет құру бұл адамзаттың арманы еді. Бұл жолда қаншама ғұламаларымыздың еңбектері бар. Сонау Платондардың заманынан тіпті Әл-Фарабидің кезінде де қайырымды қала тұрғындары атты трактаттарда ізгілікті, жақсылықты алға қою туралы еңбектерінде кездесіп оқып жүрсіз. Біз осындай бір өтпелі кезеңдерден енді-енді өтіп жатқан мемлекет, жас мемлекет ретінде кей жағдайда біздерге айтып жатады, осы халықтан мемлекет бөлек деген ұғымдарды ендірді. Ал негізінде бұның саясаткерлердің түсіндіруінде бұл екеуі бір екенін айтып жатады. Бізге осы халық пен биліктің қарым-қатынасы туралы айтып беріңізші. Біріншіден біз жаңа мемлекет құрып жатқанымыз әр уақытта есте болу керек. Және бұл мемлекет құрып жатқанымыз өте күрделі жағдайда. Кеше кеңес үкіметінен біз іштен ала алған жоқпыз. Көп нәрсені ала алмадық. Өйткені оның саясаты бөлек болды, оның бағдары бөлек болды. Ал біз тәуелсіз ел құрып жатырмыз. Біз өз тізгініміз өзімізде, өз құқығымыз өзімізде, өз билігіміз өзімізде мемлекет құрып жатырмыз. Сондықтан да бұның көп қиындығы бар. Және өткен мемлекеттен бізге экономикалық ешқандай негіз қалған жоқ. Саяси негізде қалған жоқ. Басқа да негіздер қалған жоқ. Біз жаңа тұрпаты жағынан, мазмұны жағынан, мәні жағынан бөлек мемлекет құрып жатырмыз. Сондықтан бұның көп қиыншылықтары бар екені рас, жаңа айтып отырған. Заңды, иә? Иә, ол заңды. Енді екінші бір мәселе бар. Біз тәуелсіздікті 25 жылын өткіздік. Рас, көп нәрсе жасалды. Кеше кеңес үкіметі кезінде түске кіре білмейтін нәрселерді жасалды. Оған ешкімнің дауы жоқ. Біз әуелі тәуелсіздікті шын мағынасында, өзінің терең мағынасында әлі түсіне алған жоқпыз. Тәуелсіздік дегенді ұғымды өте қатты түсінуіміз керек. Өкініштісі ғой. Иә. Міне осы мағынада. Және енді бір айта кететін нәрсе, елбасы бір сөзінде айтып қалды. Қазір кадрлерді қалыптастыру оңай болып жатқан жоқ қой деді. Кеше 37 жыл қанша мықтыларымыз кетті. Бар ардақтыларымыз кетті. Қазақтың қаймағы сылынды. 53 жылдарда қанша әбігершектік. Міне кеше Ұлы Отан соғысы алдындағы қанша азаматтарымыз кетті, нағыз мықты азаматтарымыз кетті ғой. Міне осы ескере отырып елбасы айтты, кадр қалыптасуда оп-оңай болып жатқан жоқ деп. Рас ол. Кадр 10 жылда, 20 жылда қалыптаса қоймайды. Бұл ұзақ уақытқа жетеді. Орман сияқты нәрсе ғой. Кеше кеңес үкіметінің өзі 70 жыл өмір сүргенде соның кадрлері кейін барып, пәлен жыл 40-50 жыл, 30 жыл артқа тастағаннан кейін барып қалыптасты. Тәуелсіздікті түсінетін, ұғынатын, тәуелсіздігімізді ертең тұғырлы ететін, мәңгі елді құратын азаматтар қалыптасатын осы баспалдақтар осылар. Және бір нәрсені біз ескеруіміз керек қой деп ойлаймын. Мына Мұхтар өз Абай туралы былай дейді. Абай қалай әлемдік деңгейге көтерілді деген сұраққа ол кісі сұрақ қоймайды, бірақ соның жауабын айтады. Бірінші Абай өзінің рухани құндылықтарын түгел игеріп еді дейді. Қазақтың ұлттық құндылықтарын. Екінші бұл кісі шығыстың құндылықтарын бойына сіңірді дейді, қажетті нәрселерін. Үшінші Европаның құндылықтарын бойына сіңірді деп айтады. Және оның қажетті нәрселерін. Бұны жайдан жай айтып отырған жоқпын. Мысалы Абай былай дейді. Орыстың өнерін, ғылымын, бәрін білуіміз керек дейді. Ал енді оның зарарынан қашық болу үшін, пайдасын пайдалану үшін
біз оның тілін білім, қылымын білім. Мына қарашы, зарарынан қашық болу үшін деді. Бұл жайдан жай айтқан жоқ, ол саясат білмеді емес сөйлеген. Білмеген. Ол кісі саясатқа барған жоқ. Иә, иә. Бірақ бұның бәрін білді. Өйткені Қарамолдада съезд болғанда сонда Оязға айтады, қазақты орыс сотымен соттауға болмайды дейді. Ой, енші, сіздер соны жасаңыздар дегенде, сонда 74 баптан тұратын қазір билер ережесі деген ережені жасайды. Соған ең мұрындық болған Абайдың өзі еді. Жақсы аға, енді мынау нарықтық кезең туралы көп айтамыз ғой. Нарық біз кеңестік кезеңнен жүйе ауысқан кезде нарықтық кезеңге өтіп кеттік. Бұл жеке бір әлеммен оқшау тұрып өткен жоқпыз. Жалпы жер бетіндегі дамыған мемлекеттердің даму заңдылығы осылай еді. Енді бұл нарықтық бір жүйеден екінші жүйеге ауысудың қиындығы бар әлбетте. Қазір енді нарықтық экономиканың тек тиімді жақтары көбірек айтылатын сияқты. Саудадағы еркіндігі, геосаяси кеңістігіміз жағынан бірақ сол нарықтық қоғамның біз байқамай қалған зардаптары болды ма бізге? Әрине. Жалпы қоғамдық құбылыстардың әр уақытта екі жағы болады. Екі қыры болады. Оның оңы да болады, солы да болады. Салыстырмалы түрде. Өйткені оңы солы болмаса, ол қоғам дамымайды. Бұл философиялық категория. Философияның заңы. Сондықтан ол рас. Әлихан Бөкейхан айтады. Біз батыстық буржуазиялық жолды таңдауымыз керек дейді. Бірақ біз өзіміздің тарихи ұлттық ерекшеліктерімізді ескере отырып қабылдауымыз керек дейді. Көрдің бе? Біз кейде осыған ашық кетіп қалдық. Біз нарықты қабылдай отырып өзіміздің ұлттық иммунитетімізді күшейтуіміз керек еді. Біз ақшаға бас имейтін, адамгершілікке, имандылыққа бас иетін, Алланың бар екенін, әділеттіліктің қажеттілігін мен осыларды көбірек насихаттауымыз керек еді. Біз кейде ашықтау капитализмге кетіп қалды, жадағай сөйтіп көптеген қайшылықтар болып жатқаны рас. Менімше ұлттық құндылықтарды, өзіміздің имандылығымызды, шығыстың мына имандылығын, адамгершілік қасиеттерді ең бірінші мына осыны алға шығару керек еді. Сол уақытта біз өзіміздің қорғанымызды құрып алып, нарықтық капитализмнің еңбек етуді үйрету, табыс табуды үйрету, өмір сүруді үйрету, жақсы тұруды үйрету, бақытты болуды үйрету, қуанышты болуды үйрету, тағысын тағы толып жатқан өз еңбегіменен осыларға үйренген кезде біз осы бір қасиеттерімізді ұстаңқырап, батылдау ұстап, айқындау ұстап, осыны басымырақ айтып отырып нарықты қабылдағанда біз бұндай көп қиыншылықтарға ұшырамаған болар едік. Біз рас, біз әлі нарықты толық қабылдап та болған жоқпыз. Нарықтың біз әлі бастауында ол таудың етегінде жүрміз. Ал шын мәнісінде жетіле келіп, біз де әрине елбасымыз осы нарықты өмірге ендіру жөнінде үлкен қамқорлық жасап отыр. Мысалы, ағайындар, кез келген мына кәсіппен айналысып отқандар осы тексеруді қойсаңдаршы дегенде үлкен қамқорлық. А бірақ соны ана кәсіпкерлер соны ұғынуымыз керек. Елбасымыз сөйтіп қамқорлық жасап отырғанда мүмкіндігі болғанша кәсібімізді дұрыс құруымыз керек. Ал бізде олай болмайды. Ой, тексеріс жоқ болды, енді ойымызға келген жоқ. Ойға келген істеме, демократия ол ойға келген істеген емес. Демократия деген бұл заңға сүйенген еркіндік. Сондықтан нарықта да осы демократияны жүзеге асыру, заңға сүйеніп отырып қимылдауымыз керек. Осы жағы әлде де жетілін кірмейтін жағы. Әрине, 25 жыл оп-оңай дүниеміз. 25 жылда бәрін кейде біз асығыстау да болуымыз мүмкін. Бола қалмады деп. Жоқ, олай болмайды. Қоғамда бұндай өзгерістер жәймен қоғамдық өзгерістер. Кезең-кезеңмен. Бірақ ептеп бағытқа, кейбір бағытымызға бәлкім бұлай сын көзбен қарап, кейбір өзгертулер енгізіп отыруымыз керек шығар. Енді Әбжәлел аға, ұлттық жаңағы өзіңіздің сұрақтың ішінен шығып жатыр, ойларыңыз туындап жатыр. Ұлттық мемлекет құру жайлы ойыңызды айтып қалдыңыз. Бұл енді Әлихан Бөкейхановтың өзінің еңбектерінде де өзіміздің ішкі осы қуатымызды, ұлттық болмысымызды сақтай отырып батыстануды қабылдасақ, ол бізге аса қауіпті емес деген пікірді. Өзіңіз де осы пікірді көп жерде көтеріп жүрсіңіз, ұлттық мемлекет құру деген. Бұл енді бұл елімізде тұрып жатқан басқа этностардың бір құқығына қол соғу деген сөз емес қой. Бұл керісінше сол татулық пен бірлікті, ынтымақты сақтай отырып, әлемге өз болмысымызбен, бейнемізбен танылу, жаһандануға
жұтылып кетпеу үшін. Осының енді біз білмейтін қандай басқа тетіктері бар? Әлихан Бөкейханның бағанағы сөзін айтқан кезімде, ол Әлихан Бөкейханның ойында сол ұлттық мемлекет деген тұрды. Айтылмаса да. Ал енді 26-шы жылы алғашқы біздің жол деген мақаласында, 29-шы жылғы мақаласында Мұстафа Шоқай біздің негізгі мақсатымыз ұлттық мемлекет құру деп сала. Ашық айтты. Ал енді ұлттық мемлекет құру деген не? Бұл тек қана қазақтар жинау емес. Осыны шатастырады да қазақ адамдары. Мысалы, кеше Әлихан Алашорданы өкімет құрған кезде 25 адам болды. Оның 15 қазақ болды, оны басқа ұлттар да болды. Онда Әлихан Бөкейхан бұл осында тұратын басқа ұлт өкілдерін есепке алып отырды. Өкіметті ұлттық кеңеске қосып отырды. Ол жайдан жай емес. Сонда мен бірге отырып, ақылдаса отырып, ал шын мәнісінде өзі мына кесте тіккен кезінде бірыңғай тінді жіппен тіксең, тым әсем бола бермейді. Ал енді соның ішінде қызылын араластырып, көгін араластырып, тағысын тағы араластырып төгіліп жатсаң, ол бір әсем болып шығады. Мен ұлттық мемлекеттің осындай әсем болуы. Бұнда орыста болу керек, басқа ұлтта болу керек. Бәр ұлт өзінің құндылықтарын ортаға салу керек. Бірақ ең негізгі нәрсе, ең негізгі скрипкада ойнайтын сол мемлекетті құрған халық болу керек. Елбасы айтып отыр, біздің қазақ осы басқа ұлттарға көш басшы болу керек дейді. Бұл үлкен жауапкершілікті бізге жүктейтін нәрсе, талап ететін жүктейтін нәрсе. Сонда біздің өзімізге жетпей жатқан нәрсе де, егер біз ұлттық мемлекетті шын мәнісіне келгенде, біз кешегі егемендікпенен тәуелсіздік туралы алғашқы құжаттарды айттық, кеңес үкіметінен бір айта кететін нәрсе, билікпенен халықтың бірлігін біз қатаң ұстауымыз керек. Алдыңғы орында тұру керек. Халықтың ұсыныстарын, халықтың пікірлерін, мына басылымдарда шығып жатқан, басқа жерде, әлеуметтік желілерде болып жатқан халықтың пікірлерімен санасып отыру керек. Ал мемлекеттің жетілуінің бір әдісі, бір жолы ол халықпен байланысты күшейту. Бұрада бұқаралық ақпарат құралы, әлеуметтік желілер, бұқараның қаттарына көңіл бөлу, дер кезінде жауап беру деген мәселелер бұл үлкен мәні бар деп ойлаймын. Осының әрбір биліктің мекемелері аудандық әкімдіктен бастап, басқа құрылымдардың бәрі де халықтың пікірлеріне ерекше көңіл бөліп отыр. Дұрысын дұрыс деп, бұрыс болса, бұрысына жөнді жауап беріп отырса, әлдеқайда жақсы болған. Енді мынау халық деп отырсыз өзіңіз, сол халықты кез келген тығырықтардан осы мұжарғыш кемедей алып шығатын сол тұғырлы тұлғалармен өз саяси серкелерге сенім артылады ғой қай кезде де. Бұларға артылатын жүк қай ғасырда да қай заманда да жеңіл болмаған біздің білуімізше. Адамзат баласы кейде идеяға ғана емес, идеалдарға мұқтаж болатын сияқты. Ал енді қазіргі біздің кеше кеңес заманында да бұл нәрсе өзінің жемісін берді. Кез келген саладан өзінің лидерлері шықты, кез келген саланың өзінің бір құрмет тұтатын, үлгі тұтатын адамдары шықты. Қазіргі мынау нарықтың талабында жаппай, мысалы, бұқаралық ақпарат құралдарында сонымен айналысады, тіпті кейбір құндылықтардың орны ауысқан соншалық, біз кімді үлгі тұтып жүргенімізді түсінбей қалдыққан деңгейге шықтық. Осы олқылықтардың орнын қалай толтырсақ болады? Бұл біріншіден менің айтарым, ең бірінші біз мемлекеттің өзін сипатын жетілдіруіміз керек. Алаңсыз ұлттық сипат жоқ деп айта алмаймын, бірақ бұны жетілдіре түсу керек. Біз Құдайға шүкір тәуелсіздіктің 25 жылын артқа салдық, тарих төріне жібердік. Енді 25 жылда осы 25 жылда не істедік, не қойдық деген нәрсе бұл тиісті мекемелердің талдауында жоқ деп айта алмаймын. Талдап қарап, қандай кемшілік кетті, неге қол жетті деген мәселелер қаралып жатқан шығар. Міне ендігі біздің алдағы 25 жылымызда не істейміз дегенде, міне осы мәселелер алда тұру керек. Мына кадрлерді қалай қалыптастыру. Кеше шынды айту керек, кеңес үкіметінде де кадрлерді қалыптастыру кейін барып қалыптасты. Жай қалыптасты. Белгілі бір жүйе болды.
Ол оп-оңай емес. Ол 2 жылда, 10 жылда жүзеге асыратын нәрсе емес. Бұл ептеп жаймен бізде де соның ұшқындары бар қазір. Кадрлерді қалыптастыру, әрқайсы топтарға бөлу, соларды қалай оқыту, шынықтыру, қалай оларды жетілдіру тәжірибесін дегендей мәселелер бар. Бірақ осыны біз батылдау баруымыз керек. Шын мәнісінде тұлғалар болмай, халықты ертетін тұлғалар болмай, қоғамды қозғау өте ауыр. Осы уақытта енді мен айтар едім, мына бейленді алаштың, алаш қозғалысының, алаш орданың 100 жылдығы ғой. Осы уақытта біз көптеген нәрселер істеп қалсақ жақсы болар еді. Алаштан шыққан ардагерлер әлі көп деген ардагерлердің өмірлері, қызметтерін халық білмейді. Біз алаштың азаматтарын танытуымыз керек. Мен өзім ойлаймын, кешегі алаштың үлкен тәуелсіздік туралы идеяларын бүгінгі елбасымыздың тәуелсіз Қазақстан туралы ой тұжырымдарымен астастыра отырып, байланыстыра отырып, сабақтастыра отырып, насихаттау ол әсі қажет болып тұр. Біз соны бір бағытқа салуымыз керек. Бір бағытта салып насихаттауымыз керек. Бұл аса қажет болып отыр. Екінші, әрбір ұйым мына шетелде бір жақсы өнер, бір әдет дәстүр бар. Бұларда әркімді қабілетіне қарай таңдау. Ол пәленшенің жиені, пәленшенің күйеу баласы, пәленшенің нағашысы. Тосқан ондай жоқ. Оларда тек жалғыз ғана белгі бар, критерий бар. Ол қолына не келеді? Білімі қалай, тәжірибесі қалай, адамгершілік қасиеті қалай. Қолынан не істейді, не қояды деген мәселен. Бізде осы бағытқа баруымыз керек. Қызметкерді қабілетіне қарап орнастырмайынша, таңдамайынша, ол ұйымның жұмысы ілгері бармайды. Аға, сіздің қанша жинаған, қанша жылғы біліміңіз, бай тәжірибеңіз кейінгі келатқан жеткіншектерге, кейінгі ұрпаққа үлкен өзінің пайдасын береді деп ойлаймыз. Бүгінгі біздің студиямызға келіп, арнайы уақыт бергеніңіз үшін үлкен рахмет. Алдағы уақытта сізге шығармашылық табыс пен зор денсаулық тілейміз. Рахмет. Қытайдың ұлы ойшылы Конфуций, егер сенің Алла қойған мақсатың қол жетімсіз болса, онда мақсатыңды емес, оған жететін әдіс тәсілдеріңді өзгерт дейді. Біздің ел ретінде Алла қойған мақсатымыз айқын, бағытымыз нақты. Енді тек ел болып бірігіп, жұрт болып жұмылып іске асырсақ болғаны. Біздің бағдарламамыз бүгін осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.